Баршаңызға сәлем, қыздар! Қалдарыңыз қалай? Мына фикус Амстел Кинг, қыздар, бұл Семей қаласына кететін болады. Қыздар, қараңыздар, осындай әдемі кашпоға, осылай жерде тұратын и өзіне арналған өте керемет барлық қоспасы қосылған топыраққа пересаживать етіп бердім, қыздар. Және мына жерде, қараңыздар, мына миллионерша макламе фикус, бұны да осындай кашпоға отырғызып бердім. Және де мынау пахира, қыздар, мына қараңыздар, мына жағы өрілген, плетеный, міне, осындай кашпоға әдемі етіп отырғызып, пересаживать етіп бердім. Қыздар, осылай адаптациядан өткен, қыздар, гүлдерге заказ беремін десеңіздер, Ватсапқа жазсаңыздар болады. Қыздар, қараңыздар, қандай әдемі көрініс, өте үлкен гүл. Қараңыздар, мына кашпо негізінде осындай полда тұратын гүл, қыздар, полда тұратын кашпо. Міне, мына гүлмен қалай әдемі көрініп тұрғанын қараңыздар. Мен, қыздар, Шымкент қаласынанмын. Мына Семейге, міне, индрайвермен салайын деп жатырмын, қыздар, мына гүлді, мына пахираны және мынау макламе миллионершаны и мына фикус Амстел Кингті салайын деп тұрмын. Қыздар, сіздер де осылай заказ берсеңіздер, кез келген қалаға индрайвер арқылы